Армысыр құрметті телекөрермендер, эфирде адалдық алаңы хабары. Қазіргі таңда облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бойынша ақпараттық ағарту штабтары жұмыс істейді. Оның құрамында жергілікті зиялы қауым өкілдері, әлеуметтік сала мамандары, тіпті тәртіп сақшыларына дейін бар. Сонымен қатар халық пен биліктің арасында алтын көпір бола білген отауызда орақ тілді ақындар да осы штабтың белді мүшелеріне айналған. Бүгінгі студия қонағы ақпаратты ағарту штабының белді мүшесі Көкен Шәкеев атындағы ақындар мектебінің жетекшісі Мұхаммед Қоңқаев келіп отыр. Хош келдің, Мұхаммед. Хош көрдік. Шақыртуымызды қабыл алғанына көптен көп рахмет айтамыз. Енді Мұхаммед, алғашқы сауал, өзіңді көкше жұрты ақын деп біледі. Жалпы сөз додасында, айтыстарда көбінесе ақындар елдегі өткен мәселелерді қаузап, үлкен тақырыптарды көтереді. Жалпы осы ретте сыбайлас жемқорлық тақырыбы қаншалықты үлкен айтыстарда айтылып жүреді? Алдымен шақырғандарыңызға көп рахмет. Енді қазіргі біздің қоғамда, қазіргі заманда осы жемқорлық тақырыбы ең бірінші орындағы өзекті мәселе ғой. Қаншама іс-шаралар атқарып жатыр, қаншама акциялар жүріп жатыр, осының алдын алу үшін қаншама бюджеттен қаражат бөлініп жатыр, бірақ та әлі де бұл тамырымен сіңіп кеткен ауру болғаннан кейін әлі де көбірек күресуіміз керек. Енді біз көп тақырыптарға бара бермейік, өзімізге қатысты дүниені айтқымыз келіп отыр мынау өнер жағынан. Енді қазақ халқын білесіздер, қазекеміз өзі ата бабаларымыздан бастап осы адалдықты ту етіп, ар ұят намыс деген үшеуін кірлетпей осы ұрпаққа дейін әкелді ғой. Енді қазіргі заманда сол бабаларымыздың ұрпағы сол жолды жалғастыру керек. Әрине біздің кез келген Абай болсын, Шәкәрім болсын, оның алдындағы біздің жырауларымыздың толғау өлеңдерін оқысаңыздар ешқайсында бір жамандыққа шақыратын сөз жоқ, барлығы сол адалдықтың айналасы. Содан біз үлгі алуымыз керек. Ал енді қазіргі біздің өзіміздің өмірімізге келетін болсақ, мысалы біздің мәдениетте, қалалық мәдениеттегі кітапханалар жүйесінде адалдық клубы өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Мысалы әлеуметтік желіні қазіргі халқымыз көп қолданады, содан әлеуметтік желіні ашып қарасаңыздар өзі қаралымында өте көп осы адалдық клубының жұмысына бір тәнті болып келеміз. Себебі күнделікті бір белгілі қоғам мүшелерімен, қоғам белсенділерімен онлайн сұхбатқа шығып біздің көрермендерге тамаша ой талқылар жүргізіп жатқан. Осы бағытта дейсіз ғой. Осы бағытта адалдық клубы сол адалдыққа шақырып осы жемқорлықты қалай жою деген сұрақтарға жауап іздеп жатыр. Енді біздің қазақ халқымыз осы айтыс өнерін өте қатты жақсы көреді және ақындардың сөзіне бірінші орында сенеді. Ақынға халық сенеді. Сол себепті осы ақындардың аузынан осы адалдық тақырыбы көбірек естілсе екен деген ниеттерді, ойларды айтылып жатады. Біздің мысалы облысымыздың Арман ағамыз бастаған жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ұйымдастыруымен, қалалық мәдениеттің қолдауымен бір жылдары айтыс осы Көкшетау қаласында ұйымдастырылды. Халықтың санында шек жоқ келген, ине шаншар орын болған республикалық ақын. Осы қазіргі айтыс сахнасында жүрген барлық жұлдыз ақындар, мықты ақындардың барлығы Көкшетауға жиналып осы 5-6 сағат бойы адалдықты жырлап тамаша айтыстың үлгісін көрсетті. Әрине ол осы біздің бақ өкілдері арқылы, теледидар арқылы республикаға таралды. Әрине осы ақындардың аузынан осындай сөз естіген халық кішкене болсын санасына ой салады деген ниетте осы жемқорлықты жою бағытында бір кішкене болсын үлес қосады деген мақсатта ұйымдастырылды. Енді алда да сондай, қазір енді карантин болып қиын жағдай болып тұр, бірақ алдағы уақытта сонда айтыстар тағы ұйымдастырылады деген ойдамыз. Ал Мұхаммед, енді сол айтыстардың барлығының бел ортасында өзіңіз жүрсіз ғой. Жалпы сол кезде мысалы агенттік тарапынан болсын, не болса басқа тараптан болсын, мысалы осы сыбайлас жемқорлық туралы айтпандар деген ондай ешқандай ескертулер болмайды ғой жалпы? Жалпы болмайды. Енді жалпы қазіргі кезде халық шындық дегенді билікті жамандау деп қабылдап қалған, сол санасына сіңіп қалған. Негізі ол билікті жамандай берсең, анау жеп жатыр, мынау жеп жатыр деп айта берсең, ол шындық емес. Нағыз ақиқат деген нақты кім жеп жатыр, кім елдің қазынасына қол салып жатыр, оны қандай жолмен оны тоқтатуға болады, оны қалай шешуге болады, сол жағына ақын тақырыпты қозғай алса, міне нағыз ақиқат деген осы. Біз осы сол ақиқат деген нақты айыра алмай келе жатырмыз. Әйтпесе ол билік жеп жатыр, анау шенеунік ақшаны алып жатыр, жеп жатыр деп
оны карапайым адам да айтат, оны таксист да айтат. Кез келген адам айтат. Көшөдө жүргөн кез келген адам айта берет. Мисалы, өзүңүз айтышка дайындалатын кезде, мисалы, осындай, мисалы, сыбайлас жемкорлуктун ошо агенттиги уюмдаштырып аткан айтышка дайындалатын кезде, мисалы, кандай деректерге, кандай дайектерге сүйөнөсүз? Енді жалпы ақын әмбебап болу керек, жан жақты болу керек. Ол жаңағы ауыз әдебиетін сусындау, қазақ әдебиетінен көбірек білім алу деген ол өз алдына. Ол қазіргі актуалды әлемде не болып жатыр, біздің республикамыз, мемлекетімізде қандай жаңалық болып жатыр деген бүкіл жаңалықтан хабардар болып отыру керек. Және өзінің ақындық түйсігі арқылы өмірлік тәжірибесін жинап алып, соны халыққа, соны жолдарын бәрін жеткізе алуы керек. Ол ақынның осы миссияның ішіндегі ең біріншісі болып табылады. Енді ол сахнаға шыққан кезде оны былай айтпа дейді. Егер сен нақты келтіретін фактілерің, дәлелің болса, сен шындықты айт дейді. Әйтпесе бет алды құр жамандай беру ол енді. Енді Мұхаммед, қазіргі таңда бүкіл сала жалпы цифрлы бағытқа ауысып жатыр, оны көзімізде көріп жүрміз ғой. Жалпы осы жемқорлықтың қаншалықты жолын кеседі деп ойлайсыз? Сіздің пікіріңізді білсек. Жуырда ғана біздің жаңағы білім министрі Асхат Айтмағамбетовтің бір үндеуін шолып қалдым. Мектеп директорлары мектепке бөлінген қаражаттың қайда жұмсалғаны, оған қандай зат алғаны туралы барлық жаңағы есепті мектептің сайтына шығарып қою керек деген үндеуін оқып өзім бір риза болдым. Шынында да егер тек қана мектебіміз, тек қана білім саласы емес, осы барлық өнеркәсіп болсын, мәдениет болсын, білім, спорт болсын, барлығы да осы бюджеттен қанша қаражат бөлінсе, соны өзінің сайтына, өзінің парақшаларына жаңа бөлісіп қойса, халық оны хабардар болса, осы жаңағы басшылар қорқып, сол қазына қол салмауы мүмкін әрине. Осыны қолға алу керек. Ол енді бүрлер оған қарсылықты білдіріп жатыр. Егер осы толығымен жүзеге асса, біраз жолы қиылады деген ойдамыз. Енді мысалы қазір қауіпті індет өршіп тұр, белең алып тұрған шақта сыбайлас жемқорлықты күшейту туралы көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Жалпы бұл қаншалықты дұрыс деп ойлайсыз? Мысалы республикалық деген дәрі дәрмекке болсын, басқа да салаларға болсын көптеген қаражат, қомақты қаражаттар бөлініп жатыр ғой. Жалпы соны қазір сыбайлас жемқорлық жіті назарға алған. Жалпы бұл жұмыста қаншалықты дұрыс деп ойлайсыз? Әрине дұрыс. Енді қазір өзі халыққа қарасаңыздар, халық әбден күйбең тірліктің соңынан кеткен. Қазір халық біреуге сенуден қалды, әбден несиеге белшеден батқан. Олардың қазір көбінде бір кітап оқуға немесе әлеуметтік желіні ашуға да уақыты жоқ. Себебі ол балаларын оқыту керек, отбасын асырау керек, несиені жабу керек деген сияқты өзінің күнделікті мәселелері бар. Ал енді мына карантин қаланы жапса, немесе бір тосқауылдар қойылса, ол тағы да халықтың пікірі екі жарылады, қаққа жарылады. Ол енді мына билік жағы ол әдейі істеп жатыр, осы қаражатты тағы көбірек алу үшін осындай карантин жасап жатыр деп. Ол әрине қате пікір. Қазіргі кезде өзі алысқа бармайық, жақыннан дорбала дейді ғой, өзі Көкшетауымызда қызыл зонадан әрең ғана шықтық. Өзі жақында жүрген таныс адамдардың өзі осы жаман аурумен ауырып жатып шыққандары бар. Мысалы осының алдын алу үшін әрине бюджеттен қаражат бөліну керек. Және біздің осы орталықтардың, жемқорлық қарсы іс-қимыл агенттіктерінің назарында болу керек. Ол әрбір мекеме, осы дәрі дәрмек жеткізетін орталықтар, дәріханалар, біздің ауруханаларымыз әр апта сайын, әр күн сайын есеп беріп отыруы тиіс. Және ол есепке халықты араласып отыру тиіс. Бұқара халық көріп отыру керек. Жақсы. Рахмет Мұхаммед, бүгін студиямызға келіп сұхбат өткеніңізге көптен көп рахмет айтамыз. Алдағы уақытта шығармашылық табыс тілейміз. Құрметті телекөрермендер, осымен адалдық алаңы хабарының бүгінгі көрсетілімі аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.